Қазақстан тәуелсіздік жылдары тұрақтылықты тұғырына айналдырды. Экономикасы толассыз өсіп, инвестицияның игілігіне кенелді. Көп векторлы саясат ұстана отырып, адам капиталына айрықша мән берді. Жаңа технологияға бет бұрып, жарқын болашаққа батыл қадамдар жасады. Еліміздің өркендеу моделімен жүріп өткен күрделі жолы әлем тарихындағы даму үлгісінің біріне айналды. Developing a nation is a recursive. Мемлекетті дамыту бірте-бірте жүзеге асатын процесс. Бұл дөрістің мықты лидерді талап ететіні сөзсіз. Осы орайда Қазақстанның қарқынды дамуына елбасыларыңыз Нұрсұлтан Назарбаевтың ұзақ мерзімді басшылығы көп ықпал етті. Ол сонымен қатар тұрақтылықтың сақталып, өркендеудің жалғасын табуына жол ашты. Тәуелсіздікке қол жеткізуде, оны баянды етуде оңай емес. Тәуелсіздікті нығайту үшін өткелі қиын, өкпегі көп бұралаң жолдардан өтуге тура келеді. Кез келген елде ұлы мақсаттар мен ұлы тұлғалар ғана ұшпаққа шығара алады. Көреген көшбасшының сындарлы саясаты ғана сынақтардан сүріндірмей өткізеді. Әлемдік саяси картадан өткен ғасырдың соңында өз орнын тапқан Қазақстан атты жаңа мемлекет. Қысқа уақытта қарыштап дамыды. Тәуелсіздіктің ширек ғасырында халықаралық қауымдастықтың да құрметіне бөленіп үлгерді. Әлбетте, өткеннің өнегесін қазір айтсаң ертегі іспетті. Алайда, толайым табыстарға тар жол тайғақ кешу арқылы жеткеніміз тарлан тарихтың беттерінде қаттаулы. Тәуелсіздіктің әр жылы бұл жаңа Қазақстан тарихындағы тұтас дәуір. Тұралаған өндіріс орындары, қаңыраған сөрелер, жұмыссыз дағдарған бұқара. Күйреген кеңес одағының үйіндісі асынан шыққан тәуелсіз жас мемлекеттің мүшкіл жағдайы осындай болатын. Ал сол кездері тағы жерден табысты мемлекет құру, тіпті қиял ғажайыпқа көбірек ұқсайтын. Үміт пен күдіктің ортасында отырған елдің күші, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев тәуекелге бас тігіп, батыл бастады. When Kazakhstan was part of the Soviet Union. Нұрсұлтан Назарбаев өзінің басшылық қызметін Қазақстан Кеңес одағының құрамында болған кезден бастады. Бірақ ол Мәскеудегі советтік жетекшілердің кейпінен тез алшақтап, жаңа заманға бейімделе білді. 1991 жылы Кеңес одағы құлағаннан кейін бұрынғы кеңестік республикалардың кейбірінің басшылары советтік дәуірден постсоветтік дәуірге өте алмады. Нұрсұлтан Назарбаев болса, олардан дараланып тұрды. Ол тәуелсіз елін өңірге ғана емес, бүкіл әлемге танытуға күш салды. Оның қажырлы саясаты Қазақстанда аз уақыттың ішінде табысқа жеткізді. Үкімет өлтірмейді деп үйренген қоғамдық сананы жаңғырту оңайға соқпады. Ұлтты 70 жылдық коммунистік түсініктен арылтып, жаңаша түлету тіпті қиын болды. Сондықтан әлемнің ең озық мемлекеттерін үлгі етіп, даму қарқыны қатты елдерге қарап көш түзу негізгі ұстанымға айналды. Нұрсұлтан Назарбаев олардың тәжірибелерін зерттеп, зерделей отырып, елді дамуға бастайтын жаңа даңғылға жетеледі. Leadership is a very important. Көшбасшылық елдің дамуында өте маңызды аспект. Мемлекетті отбасы десек, президент әке іспетті. Ол бәріне қамқор болуға, қарнын тойдыруға, қорғауға, бақытты етуге барын салады. Қазақ халқының бағына орай көреген көшбасшы Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздіктің алғашқы күнінен ақ елді дамуға бастады. Тәуелсіздігімен енді қауышқан елдің даму жолын таңдап, болашаққа бастар бағдарын анықтауы оңайға соқпады. Кез келген жаңылыс жүріс жарға жығуы әбден мүмкін еді. Ел тізгін ұстаған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жас мемлекеттің алдында нақты стратегиялық мақсаттар қойды. Ең алдымен аймақты, яғни Орталық Азия елдері арасында топ жару, одан кейінгі адым құрлықтағы құдіретін мойындату, ең соңында әлемдегі әлді елдердің біріне айналу. Осы орайда 1997 жылы Қазақстан 2030 ұзақ мерзімді стратегиясы қабылданды. Елді дамытудың 2030 жылға дейінгі кезеңіне арналған құжат мақсатты дамуға соны серпін берді. 2030 жылға қарай Қазақстан Орталық Азия барысына айналады және өзге дамушы елдер үшін үлгі болады деп сенемін. Қуатты мемлекет құрудың қайнар көзі тегеурінді тұлғаның табысты реформалары. Нәтижесі толассыз даму мен өзгеше өркендеу. Оған 1960 жылдардың басында Шығыс Азиядағы ең кедей әрі соғыс жағдайында тұрған Оңтүстік Кореяның гүлденуі, Сингапур, Гонконг, Тайвань, Малайзия, Индонезия, Филиппин мен
Таиланд секілді Шығыс Азия жолбарыстарының жылдам дамуы нақты мысал бола алады. Бұлардың көбі дерлік үшінші әлемнен бірінші әлемге экономикалық мықты секіріс жасаған мемлекеттер. Нұрсұлтан Назарбаевтың саяси тұрақтылықты сақтай білуіндегі маңызды рөліне тоқталмау мүмкін емес. Сонымен қатар көшбасшыларыңыздың Ресей мен Қытай тәрізді алыптарды дос әрі одақтас елге айналдыра алуы оның ықпалды саясаткер екенін көрсетеді. Осындай сарабдал шешімдер мен жемісті реформалар елді алға жетеледі. Алып көршілер демекші, Қытай мемлекеті бүгінде әлемнің екінші экономикасына айналды. Оның жемісті реформалар жасап жеңісті биіктен көрінуі тіке Дэн Сяопиннің есімімен тығыз байланысты. Мао Цзэдун тұсында жасалған үлкен секіріс, оңшылдармен күрес және мәдени революция деп аталатын саяси экономикалық науқандар Қытай халқын тайтақтатып, сіңірі шыққан кедейге айналдырған болатын. Осы кезде 30-дан 50 миллионға дейін адам ашаршылықтан қаза тапқан деген деректерде кездеседі. Сол себептен де Дэн Сяопин реформасы бастау алар тұстағы ең басты мақсаты осы кедей ашқұрса халықты қарын тойдырып, етек жеңі бүтін киім кигізу болады. Қытай реформасының әкесі атанып кеткен Дэн Сяопин өзгерістерді ауыл шаруашылығы саласын дамытудан бастайды. Экспортқа бағытталған ерекше экономикалық аймақтар құрап, алайда жасы 74-ке келген саясаткердің реформасына бұқара сенімсіздікпен қарады. Ол болса, саяси тұрақтылықты сақтай отырып, нарықтық экономикалық қатынастарды жоспарлы экономикалық саясатпен шебер үйлестіре білді. 78-ші жылы Қытайдағы жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім 156 ғана долларды құраса, 2017 жылы бұл көрсеткіш 8800 долларға жетіп отыр. Яғни халықтың экономикалық әлеуметі жағдай үздіксіз дамыды. Дэн Сяопиннен кейін Қытай билігіне келген 3-ші, 4-ші буындар Чжан Цзымын болсын, Хо Цзиньтао болсын, осы Дэн Сяопиннің белгілеп кеткен стратегиясын берік ұстану арқасында Қытай экономикасын бүгінгі деңгейге жеткізіп отыр. Өткен ғасырдың 60-шы жылдарының соңында Қытай мен КСР арасы ұшып, қарулы қақтығыстарға дейін барды. Осы сәтті тиімді пайдаланған ақш Қытай тауарларына өз нарығының есігін айқара ашты. Шетел инвестициясын тарта білуде Қытай экономикасын ұзақ жылдар бойы 9-10% қарқынмен дамуын қамтамасыз етті. Үкіметтің жастарды шетелдерде білім алуына қолдау көрсетуде өз жемісін берді. Әлемдегі үздік университеттердегі озық біліммен сусындаған Қытайдың жас мамандары елге оралып, алдыңғы қатарлы технологияларды пайдалана отырып, елдің экономикасын жаңаша дамуына ықпал етті. Қазір Қытай технологияны импорттаушы емес, керісінше экспорттаушы елге айналып отыр. Қазақ елі тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан ақ адам капиталына қатты мән берді. Ілгері технология дамып, кемел білім келешектің кілтіне айналатынын білген елбасы жастардың әлемнің алдыңғы қатарлы елдеріне білім алуына оңтайлы жағдай жасады. Болашақ бағдарламасы сөзсіз ерекше дүние, тамаша идея. Ол арқылы әлемнің кез келген елінде оқуға болады. Содан кейін білікті маман міндетті түрде елге оралып, 5 жыл жұмыс істеуге тиіс екен. Мұндай бағдарламаны Орталық Азияда ғана емес, бүкіл әлемнен кездестірмеппін. Қазақстан бюджетінің бері орта болғанына қарамастан тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан ақ болашақ үшін мол инвестиция құйудан тартынбады. Мәңгілік ел құруды көздеген көреген көшбасшы оның қайтарымы зор болатын әрі кемел келешек келісті білімде екенін жақсы білді. 93 жылдан бастап бізде мемлекетімізде келе жатқан ол болашақ бағдарламасы. Соның арқасында біз 13-14 мыңға жуық осы уақытқа дейін жастарды оқыттық шетелдерде. Енді сол шетелде білім алған жастардың қазіргі таңда мысалы мемлекеттік қызмет саласы болсын, енді мемлекеттік дамудың әртүрлі салаларында сол болашақ яғни түлектерінің қазір еңбектерінің жемісін көріп отырмыз. Тайсалмас өр рухы жоқ адамдар үйде қалып шұлығын тоқсын. Себебі саясат әлсіздердің ісі емес, оған қайсарлық пен сенімділік керек. Қазақстан мұқия зерделеген дамыған елдердің бірі Сингапур болатын. 1965 жылы Малай Федерациясы құрамынан шыққан қазынасында бағыр тиыны жоқ, қарауында ешбір қазба байлық жоқ елдің ертеңі күңгірт болатын. Алайда мемлекеттің тұңғыш премьер-министрі Ли Куан Ю қысқа уақытта Сингапурды адам танымастай өзгертті.
Алдымен Сингапурдың шетелдік инвесторлар үшін тартымды болуына бар күш жұмсалды. Сонымен қатар батыстық даму моделін үлгі етіп алды. Меритократияға ерекше мән берді. Шетелдіктердің қызығушылығын арттыру жолында жұмыс істелді. Мемлекетті өркендету үшін ең алдымен саяси тұрақтылық қамтамасыз етілді. Ешқандай ресурсы болмаса да, қала мемлекет қысқа уақытта әлемнің қаржылық орталықтарының біріне айналды. Сингапурдың қарыштап дамуына Қытайда болған мәдени төңкерістің себі тиді. Бұл оқиғадан кейін батыс компаниялар қаржыларын Гонконг пен Тайваньға салудан бас тартып, инвесторлар үшін барлық жағдайды жасаған Сингапурға ағылды. Сингапур әлемнің экономикалық даму тарихында айрықша рөлге ие. Меніңше бұл ұлы тарих. Ол небары бір толқын ауысқанда әлемнің үшінші елінен бірінші мемлекеттері қатарына қосылды. Мұндай жетістікке тамаша басшылықтың бастауынсыз жету мүмкін емес еді. Осы жерде лидеріміз Ли Куан Юдің орны ерекше. Бүгінгі Сингапурдың негізін қалаушы Ли Куан Ю шағын мемлекетті әлемдік ықпалды елдердің бірі етті. Елді 30 жылдан астам уақыт жемісті басқарып, оңтүстік шығыс Азияның жолбарысына айналдырды. Саяси тұрақтылықты сақтай отырып, экономикалық ғажайыпқа қол жеткізді. Ли Куан Ю, of course, was the main leader. Ли Куан Ю ел дамуындағы басты тұлға. Ол кісі мен оркестрдің дирижерімін деуші еді. Солай болып қала береді. Ол кездегі басшылар халықтан қолдау таба білді. Себебі даму түрлі факторларға байланысты, бірақ бір жай шешуші рөл ойнайды. Ол басшылық. Басшы сәтті таңдалса, мемлекеттің бағы ашылады. Қанша жерден ресурстар мен таланттарға бай болса да, елдің табысқа жетуі жолында бәрібір мемлекет жетекшілерінің сәттілігі басты мәселе болып қала береді. Қазақстанның да қас пен көздің арасында қуатты елге айналарына ешкім сенбе. Тіпті батыстың аузы дуалы саясаттанушылары мен сарапшылары кезекті отты нүкте ретінде көрді. Бірақ елбасының ерен еңбегі мен сарабдал саясаты алғашқы жылдардың өзінде тұралап қалған тұтас елді алға сүйреді. Қажырлы еңбек пен темірдей тәртіп Қазақстанды 20 жылда табысы төмен елден орта таптың жоғары деңгейіне сәтті жеткізді. Енді Қазақстан 2050 стратегиясына сәйкес дамыған мемлекеттер қатарына қосылу мақсаттарыңызға да жетесіздер деп ойлаймын. Оңтүстік шығыс Азия лидерлерінің арқасында бас айналдырар табысқа жетіп қарыштайдамаған елдің бірі Малайзия. Аталған елдің төртінші премьер-министрі Махатхир Мұхаммед мемлекетті басқарған 22 жыл ішінде ғасырдың жұмысын жасады. Момын бұйығы Малай халқын әскер заманға сай әрекет ете білетін әбжіл ұлтқа айналдырды. Жекешелендіруден басталған реформалар автомагистральдар салуға ұласты. Жекешелендіруді жүргізу арқасында жолдар, көпірлер, госпитальдар, электростанциялар, әуежайлар салу тәрізді инфрақұрылымдық жобаларды қаржыландыруға жеке секторды тартқандық. Жекешелендірудің нәтижесінде елдің даму қарқын артты. Оны бүгін өзіміз игілігін көріп отырған жақсы автомагистральдарға, көпірлерге, ауруханаларға қарап байқауға болады. Малайзияның дамуының құпиясына келсек, біріншіден оған саяси тұрақтылық, екіншіден ұлт лидерінің болашаққа көзқарасы себеп болды. Өздеріңіз білесіздер, Малайзия тәуелсіздік алғанда бәрін шикізат өндіруден бастады. Доктор Махаткер елді индустрияландыруға ден қойды. Бұл қадам Малайзияның қарыштап дамуына серпін берді деп ойлаймын. Бізде білімге де назар айрықша. Білім жоқ жерде даму жоқ. Оған біздің жетекшілеріміз әу бастан көңіл бөлді. Қорыта айтқанда, сәтті басшы, саяси тұрақтылық, білім сияқты факторлар Малайзияны жетістікке жетеледі. Жарысына жуығы келешілікте елдің еңсесін жаңа экономикалық саясат көтерді. Жас буынның болашағы ғылым мен озық технологиялармен байланыстырылды. Стратегиялық даму жоспарларының дұрыс құрылуы Малайзияны бірнеше жылдың ішінде аграрлық мемлекеттен озық технологияға және қызметтерге негізделген индустриалдық елге айналдырды. Біз Махатхир 1981 жылы билікке келгеннен кейінгі 22 жыл бойы даму жолында болдық. Сол жылдары еліміз ғылым мен технологияға негізделген қарқынды индустриялану дәуірін бастан өткерді. Үкімет басшысы ұлттық көлігіміз протонды енгізіп, мультимедиалық супердәліз жасақтай отырып, Малайзияда ақпараттық және коммуникациялық технологияның дамуын жеделдетті. Кең жолды байланыс саясатымен жаңа коммуникация және мультимедиа туралы заң қабылданып, мұның бәрі де сәтті жүзеге асты.
қатысты. Менің ойымша, мемлекеттің дамуында лидердің орны ерекше. Бұған мысал ретінде Малайзия лидері Махатхир Махаматты, Қазақстанның көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевты мақтана мысал етуге болады. Өйткені сарабдал саясаткерлер елдің ілгерілеуі жолында дұрыс бағыт-бағдар беріп, өлмейтін идеялар ұсынды. Қазақстан дамыған елдердің барлығының жетістігін терең саралап, озық үлгілерін алды. Әсіресе табиғи болмыс ұқсас оңтүстік шығыс Азия жолбарыстарының әрбір адамын жіті қадағалады. Егер байқасаңыз, Қазақстанның бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың елді дамыту тәсілдері өткен ғасырдың 90-шы жылдары Малайзияда жүргізілген реформаларға ұқсас. Ол кезде бізде жасалған жекешелендіру өркендеуге үлес қосты. Қазақстанда президент осы модельді қабылдап, кейбір мемлекеттік активтерді жекешелендіріп, одан түскен қаржыны елдің даму қарқынын жеделдетуге бағыттады. Жолдар салынды, өзге де инфрақұрылымдық жобалар жүзеге асты. Осылайша Қазақстан модернизацияланды. Қазақстандық барыстың бойына, дамудың алдыңғы қатарлы үздік деңгейіне үстелген батыстың талғампаздығы да, шығыстың кемеңгерлігі мен төзімділігі де тән болуға тиіс. Жалпы Қытай болсын, Сингапур мен Малайзия болсын, олардың экономикалық саясатта табысты болуының өзіндік құпиясы бар. Олардың жылдам дамуының ең басты факторларының бірі барлығының ашық теңіз жолдары арқылы әлемдік нарықтарға тікелей шыға алуында. Ал Қазақстанда мұндай мүмкіндіктердің бірі де болған жоқ. Бұл аздай кеңес одағы құлаған соң әлемдегі төртінші ең ірі ядролық арсенал иесіне айналып шыға келуіміз баршаны алаңдатты. Әрі кез келген уақытта орталарынан от шығуы мүмкін. Жүздеген ұлттың өкілдері тұратын елдің ертеңіне барлығы күдікпен қарады. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Қазақстанның өзіндік тәуелсіз тұрақты ел болып дамып кетуіне көбісі күмәнмен қараған болатын. Мысалы үшін Збигнев Бжезинский сияқты жаңағы беделді сарапшылар Қазақстанның тұрақты дамуына күмән келтіріп, Орталық Азиядағы жаңағы жолбарыс мәртебесін Өзбекстан елі болады деп сәуегейлік жасаған еді. Алайда Қазақстан аз уақыттың ішінде алуан асулардан асып, Орталық Азия барысына айналу стратегиясына қысқа уақытта ғана қол жеткізді. Бұл ең алдымен көреген һәм күшті президенттік басқарудың жемісі еді. Алдымен экономика, сосын саясат ұстанымы елде саяси тұрақтылықтың орнығып, экономикалық өрлеуге әкелді. 90-шы жылдардағы өзіміздің алдымызға қойған амбициялық міндеттеріміз болды. Орталық Азия барысы, одан Азия барысына айналу, яғни Азия жолбарыстарымен тең дәрежеде даму жолдары болды. Қазақстан сол Орталық Азия аймағының ғана емес, яғни ТМД аймағындағы да көшбасшы мемлекеттерге айналды. Қазақстан 2030 стратегиясы қабылданғаннан кейін бас аяғы 15 жылда. Мемлекетіміз әлемдегі ең серпінді дамушы елдер бестігіне енді. Құжатқа сай басты назар экономикалық өсуге аударылды. 15 жыл ішінде қазақстандықтардың табысы 16 есе өсті. Білім алуға жұмсалатын қаржы болса 9,5 есе артты. 15 жыл ішінде ұлттық экономиканың көлемі 1997 жылғы 1,7 триллион теңгеден 2011 жылы 28 триллион теңгеге өсті. 1999 жылдан бастап Қазақстанның ішкі жалпы өнімінің жыл сайынғы өсуі 7,6% құрап, алдыңғы қатарлы елдерді басып озды. Жан басына шаққанда ішкі жалпы өнімі 1998 жылға $1,500, 2012 жылы $12,000 жетіп, 7 еседен астам өсті. Қазақстан жан басына шаққанда тартылған тікелей шетелдік инвестициялардың көлемі жағынан ТМД-да көшбасшыға айналды. Еліміз 2030 стратегиясындағы мақсаттарға мезгілінен ерте жетіп, елеуліктің қатарына жылдам ілінді. Ендігі меже озық отыздық. Қазақстан 2050 жылға қарай әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарында болуға тиіс. Дамушы елдер арасында осы клубтағы орынға бәсекелестік қатал болмақ. Күн астындағы орын тек ең мықтыларға арналғанын нақты сезіне отырып, ұлтымыз жаһандық экономикалық тайталасқа дайын болуға тиіс. Қазақстан халықаралық транзиттік байланыстарды дамыту арқылы ұлы жібек жолын қайта жаңғыртты. Елдің инфрақұрылымдық базасын түбегейлі жақсартатын нұрлы жол бағдарламасын қабылдады. Аймақтың транзиттік әлеуетін арттырып, парсы шығанағы мен үлкен шығыс елдеріне сондай-ақ Қытай мен Азия құрлығының барлық нарығына шығуға мүмкіндік беретін темір жолдар салынды. Еуропадан жүк жеткізу уақытын 3 еседен астам қысқартатын Батыс Еуропа, Батыс Қытай магистральді көлік дәлізі болашақта ел экономикасының негізгі тірегіне айналады. Си Цзиньпин төраға өзінің бір белдеу бір жолда бір жол жобасын алғаш рет
ұсынған кезде оны Қазақстанда бастады. Назарбаев университетіндегі баяндамасы барысында атаған болды. Қазақстанның географиялық орналасуын Қытай жақсы түсініп отыр. Яғни Қытайдың батыс қақпасы Қазақстан арқылы өтеді. Және осы жаңағы жібек жолының экономикалық белдігі Қазақстансыз жүзеге аспайтындығын олар да жақсы түсінеді. Қазақстан тәуелсіздік жылдары инвесторлар үшін әлемдегі ең тартымды елдердің біріне айналды. Оларға заңдық тұрғыдан барлық жеңілдіктер мен мүмкіндіктер жасалған. Мәселен, тәуелсіздік жылдары Қазақстан экономикасына келген тікелей шетелдік инвестиция көлемі 300 миллиард ақш долларына жетті. Ал Орталық Азияға ағылған қаржының 80% Қазақстан еншісінде. Астана халықаралық қаржы орталығы инвестиция тартудың аймақтық орталығына айналуда. Жалпы біз мысал еткен елдердің серпінді дамып, әлемдік қауымдастықтан өз орнын ойып тұрып алуы тікелей елбасындағы көреген көшбасшылардың нақты реформаларының жемісі. Қазақстан үкіметі көптеген реформаларды қолға алды. Мемлекеттік қызметті де реформалау, бизнеске жағдай жасау, қаржы жүйесін орталықсыздандыру, әділет жүйесін модернизациялау тәрізді бастамалар бар. Бұл бастамалардың сәтті жүзеге асып жатқанына Қазақстанның әлемдік банктің Doing Business рейтингінде 2019 жылы 28-ші орыннан көрінуі дәлел бола алады. Елбасы ерен саясатының арқасында шаханға Қазақстанды ғана танытып қоймай, өзін де мойындатқан бірегей тұлға. Әлемдік қауіпсіздік пен тұрақтылыққа да өлшеусіз үлес қосып келеді. Аймақтық интеграцияның жандануына қатысты сондай-ақ адамзаттың жарқын болашағы үшін жасалған көптеген бастамалардың басында тұр. Халықаралық істерде лидерлеріңіз Нұрсұлтан Назарбаевтың танымал саясаткер екенін білеміз. Есімде, ол тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап түрлі бастамаларды көтерді. Сол инициативалар бірінен бірі өткен озық еді. Елбасы ядролық қарудан бас тарту жолында көш бастады. Аймақтық қауіпсіздік мәселесінде жетекші рөл ойнап, Орталық Азияның ынтымағын арттыруға күш салды. Тұңғыш президенттеріңіз Нұрсұлтан Назарбаев заманнан озып жүретін тұлға. Қазақстан дүниежүзілік бейбітшілікке де үлес қосып келеді. Тағы бір айта кететін жайт, Назарбаев өз елін әлемге танытып қана қоймай, Қазақстан тәрізді дамып келе жатқан жаңа республиканың да ғаламдық дипломатияда өте маңызды рөл ойнай алатынын паш етті. Бұның бәрі бірінші президент Назарбаевтың орасан еңбегінің айқын көрінісі деп білеміз. Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық аренада үлкен бастамалар көтерді. Қазақстанның дамуы жолында да ол елбасы ретінде аса маңызды рөл ойнайды. Көп векторлы сыртқы саясат әлемдік қауымдастықта беделімізді биіктететін көптеген жолдарды ашты. Еуропада қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына сонымен қатар Ислам ынтымақтастық ұйымына төрағалық еттік. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне де сайланды. Тәуелсіз ел ретінде салған бас қаламыз әлемдік деңгейдегі ауқымды мега жобалар мен іргелі іс-шаралардың астанасына айналды. 21-ші ғасырда даму орталығы әлемнің ең үлкен континенті, ғаламшар тұрғындарының 3-тен 2-сі мекендейтін ірі ресурстар шоғырланған Азияға қарай ойысады. Азияның дамып келе жатқан экономикаларының қуаты, серпіні жаһандық үдерістердің жаңа сипатын танытып отыр. Осы үрдісті ескере отырып, мемлекеттердің өзара қарым-қатынасына жаңа серпін беру үшін бұл тарихи мүмкіндікті пайдаланудың маңызы зор. Қазақстан жоғары технологиялар мен инновацияларға да қатты көңіл бөліп келеді. Тұтас технопарктер құрып, индустриалды инновациялық бағдарламаларды жүзеге асыруда. Саяси тұрақтылық пен сабақтастық, ел ішіндегі бірлік пен халықаралық аренадағы ірілік, азаматтардың әл-ауқатын арттыруға негізделген қарқынды экономика, жастарға құйылған инвестиция мен жаңашылдыққа құмарлық, бұл Қазақстанды өзге елдерден ерекшелеп тұратын өзіне тән өзіндік даму моделінің бір көрінісі ғана. Егер Қазақстанның даму моделіне қарайтын болсақ, табиғи ресурстарға негізделген экономикадан бірте-бірте кетіп бара жатқанын байқаймыз. Сәтті жүргізілген реформалар әлемдік банктің Doing Business рейтингісіндегі жоғарғы орындарыңыз болашақта өз жемісін береді. Қазақстанның даму жолы қазірдің өзінде-ақ әлем назарын өзіне аударып отыр. Қазақстан моделі әрине ол өзіндік жолмен дамыған мемлекет дейміз. Қазақстандық жол деген енді әлі де сарапшылардың, саясаттанушылардың яғни толық зерттеуіне, терең зерттеуіне бұл жолдың өзінің яғни бағыттарын, критерийлерін, бағдарларын анықтауға енді негіз болатын мәселе Қазақстандық жол деген. Енді біз қазір енді сол 30 жылдың көлемінде
белгілі бір жетістіктерге жеткен, ауыз толтырып айтатындай мемлекетті көріп отырмыз. Енді қалыптасқан мемлекетті. My experience also is that өз тәжірибемнен байқағаным, Қазақстан бүгінде Орталық Азияға үлгі болып отыр. Егер назар салсаңыз, Қазақстан мен Сингапурға тән ортақ элементтер де бар. Әрине, Сингапур Қазақстаннан әлдеқайда кішірек. Дегенмен, біз бұл жерде көлемеміз дамыған ел моделі жайында айтып отырмыз. Сондықтан Сингапур сияқты Қазақстанның да өзіндік даму моделі бар. Шапшаң дамып, қысқа уақытта ғана Орталық Азияның көшбасшысына айналған Қазақстанның ендігі ұлы мақсаты Азия барыстары қатарынан нық орын алу. Бір кездер экономикасы мешеу, ел болуы екіталай көрінген қазақ елі қазір әлемге танылған айқын амбициясы бар. Нақты стратегиясы түзілген салиқалы мемлекетке айналды. Саясат, экономика, руханият пен әлеуметтік саласын заманға сай тұтас модернизациядан өткізуде. Болашақта мұндағы қарқынды дамып, әлеуметтік экономикалық тұрғыдан сапалы серпін жасаған елдермен иық тірестіруге Қазақстанның әлеуеті толық жетеді. Елбасының көреген көшбасшылығы Қазақстанды төрт құбыласы түгел мемлекетке айналдырды. Батыспен байланысы берік, шығысымен де ынтымағы жарасқан, мұсылман және түркі әлеміне сыйлы. Қазақстандық жол мен қазақстандық даму модель деген ұғымдар бүгінде әлемде үлгі етіп көрсетіліп, айтылып шыр. Мәңгілік ел болуды көксеп әлемнің 30 еліне бағдалған мемлекеттің барыстай байқампаздығы мен даму шапшаңдығы адамзат тарихында талай елге бағдар болары сөзсіз.